Свежий бауырсақ жегім келді ау. Әне, болды. Бауырсақ заказ келді. Қазір Кеттім мен. Қараңдар. Әне, міне өзі бауырсақ кетті. Көрдіңдер ма? Бұндай жеңге кімде бар? Конечно, ну не да. Ну не! Ну не! Солай. Мен қазір қалаға жолға шығамын, құдай қаласа. Сосын Алматыда күтіп алатын боламын өзім. Соған арнап жеңгесі бауырсақ пісіріп беріп жатыр. Иә, бауырсақ пісіріп беріп жатыр. Шығып та то симай барады ғой. Менде де бар әзірше. Менің байым. Байым. Кімнің байы? Мен айдадым. Мақырды айттық, түсіндіріп айттық енді. Аспандатып айтып өткен. Бул биздин айыл, карагылачы, мындай кыз. Эми могу тоолордун ары жагы Кыргызстанбы? А? Иә. Давай, бауырым. Давай, давай, кет мына. Давай. Ой. Е, жаным, бул жибере албайт мени эч жака. Араң жетсе байкуш жарым жыл чуркап артымдан. А, кстати, бул деген жарым жыл бою кантип ухаживать этип, кантип артымдан чуркаганын баарын салам. Менде бүт видео компроматтар бар, бирок салган эмесмин никогда. Эми салабыз, Алматыга буюрса жетип алайлык, сеть болсун. Полный көрсөтөм, бул Бишкекке канча жолу келип кеткен, эмне кылган, жарым жыл артымдан чуркап апрель айынан бери. Все закину, э? Э? Сусыған сусық. Сусыған сусық. Сусыған сусық. Сусыған сусық. Жиндей го, баш айланып калды. Махаббаттан басың алсын.